Ассалямағалейкум, менің каналыма қош келдіңіздер. Мен бүгін сіздерге қол жетімді заттардан жасалатын жұмсақ, мамықтай жұмсақ болып шығатын өте дәмді, жасалу оңай, керемет шаймен ішетін пирогтың рецептісін жасап көрсететін боламын. Видеоны соңынан дейін қараңыздар. Менің каналыма тіркеліп, лайк басып кетіңіздер. Алдымен біз пирогтың бетіне себетін крошка жасайтын боламыз. Ол үшін салқын сары майдың үстіне құмшекерді, ұнды салып, қолымызбен үгітіп, осылай крошка жасап аламыз. Енді пирогты жасауға кірісеміз. Ол үшін бізге жұмыртқа, айран, ұн, қант, сұйық май және де қопсытқыш қажет болады. Барлығының мөлшерін описаниеге қалдырып кететін боламын. Жұмыртқаның үстіне қантымызды салып, миксердің көмегімен жақсылап, әппақ көбік болғанша араластырып аламыз. Келесі кезекте үстіне сұйық майды және де айранды құйып, шамамен 1-2 минуттай миксермен араластырып аламыз. Оның үстіне қопсытқышты салып, араластырып, массамыздың үстіне електен өткізіп саламыз. Оның барлығын бірден салып жібермеңіздер. Осылай аз-аздан сала отыра миксермен араластырамыз. Сол кезде түйір-түйір болып қалмайды, әрі пирогымыз биік болып көтеріледі. Сонымен қатар, менің осы қазақ тілді контентімді қолдап, маған тіркеліп, осы видеоны поделиться батырмасы арқылы басқа да әлеуметтік желілермен туыстарыңызға, жақындарыңызға бөлісе отырсаңыздар деймін. Сіздерге алдын ала алғысымды айтамын. Мінекей, біздің массамыздың қоюлығы осындай болуы керек. Енді формаға құятын боламыз. Менде осындай 4 бұрышты форма. Сіздер өздеріңіздің 24 немесе 26 диаметрлік формаға құйсаңыздар болады. Пергамент қағазын төсеуді ұмытпаңыздар. Келесі кезекте осындай плиточный шоколадты пышақтың көмегімен майдалап турап аламыз. Қатты майда қылып жібермейміз. Негізінен бұл пирогқа қоспауға да болады шоколадты, бірақ қосатын болсаңыздар өте-өте дәмді болып шығады. Енді массамыздың үстіне туралған шоколадымызды осылай қолымызбен сеуіп, оның үстіне дайындап қойған крошкамызды сеуіп шығатын боламыз. Пирогымызды қызып тұрған пешке 170 градуста 30 минутта пісіріп алатын боламыз. Піскен, піспегенін тексеру үшін шпажкамен қараймыз. Әркімнің пеші әртүрлі, сол себепті өздеріңіздің пештеріңіздің ыңғайына қарап пісіріп аласыздар. Пирог суығаннан кейін үйде контейнерлеріңіз болса, контейнерге салып, дүкенге сатсаңыздар да болады. Бұл пирог отбасымыздың сүйікті пирогы. Бұл пирогты тек жасап және де дәмін татып көру керек. Сіз де ғашық боласыз. Видеомды қарағандарыңызға үлкен рахмет. Каналыма тіркеліп, жанында тұрған қоңыраушаны баса кетіңіздер.